Жайықтағы су деңгейі қазір жіті бақылауда. Кешегіге қарағанда бүгін мұндағы су деңгейі 8 сантиметрге көтерілген. Саяжайдағы 2000-нан аса үйге су кірді. Өңірдегі 26 тас жолды шайып кеткен, салдарынан 9 елді мекенмен көлік қатынасы үзілді. Бүгінге дейін жалпы 13000-нан астам адам эвакуацияланған. Жайыққа қызыл судың екінші толқыны көрші Ресейден келеді деген болжам бар. Бірінші болып, мына мен тұрған жерден 60 шақырым қашықтықтағы Янбарцев ауылына кіруі мүмкін. Ресеймен шекаралас елді мекенде әріптесім Нұрсұлтан Тілекте жүр. Нұрсұлтан, тасқынға дайындық қалай? Кешірек Лейла, Байтерек ауданына қарасты Январцев ауылына шамамен 1000-нан астам тұрғын бар. Елді мекенді жағалап өтетін жайық өзені ернеуінен асып ауылдың іргесіне жетті. Айта кету керек, Ресейден келетін нөпір су бірінші осы елді мекенге жетеді. Сондықтан жергілікті және көрші ауылдың тұрғындарын қоса алғанда 200-дей адам бөгет тұрғызып жатыр. Олар қазір төрт түлігін жайлап тамақтанып алуға кетті. Біз олармен сұхбаттасып үлгердік. Режиссерларымыз экранға берсе. Бұл бүгін емес, кеше емес, көптен басталған заттар ғой. Қышаған ауданында мына жерден жайық өзені ең үлкен апатты жағдай дегенсің. Сол көмекке келіп жатырмын бүкіл жан жақтан. Аудан басшылығы айтамыз да, 10 адамнан 20 адамнан округтарынан жиырыптан келіп жатыр. Тасқын су басталғаннан бастап күнде өзіміздің ауылымыз үшін, еліміз үшін көмектесіп жатырмыз. Тұрғындарға қолғабыс ретінде қазір жан жақтан жеткізілген 30-дан астам техника бөгет нығайту жұмыстарымен айналысып жатыр. Оған қоса Қарағанды облысындағы 52-де 829 әскери бөлімнен келген 70-ке жуық сарбаз қорған тұрғызуға көмектесіп жатыр. 10000-нан астам қабжы салып тастадық. Аянып атқан ешкім жоқ. 5 күн болды. 5 күн бойы жұмысты тоқтатпай істетіп отырмыз. Бүгінге дейін ауылда айналдыра ұзындығы 5 шақырымдық бөгет салыныпты. Жергілікті билік өкілдерінің сөзінше тұрғындар қауіпсіз аумаққа көшуден түбегейлі бас тартып отыр. Сондықтан елді мекенде облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары күні-түні кезекшілік атқарып жүр. Ләйлә. Я рахмет, Нұрсұлтан. Айта өтейін, Янбарцев ауылынан тікелей қосылған әріптесім Нұрсұлтан Тілектес.